Түркістан облысындағы Арыс қаласында жолаушылар тасымалдау ісінде көлеңкелі бизнес өркен жайып тұр. Соның салдарынан бұл іспен айналысуға заңды лицензиясы барлар зардап шегіп келеді. Ал қала билігі мен құзырлы орындардың көлеңкелі кәсіпке тоқтам салуға әзірге шамасы келмей тұр. Кәсіпкер ісіне кедергі келтіріп жатқандарды тыю үшін полиция бөліміне күнде бірнеше мәрте осылай телефон соғуға мәжбүр. Бірақ құқық қорғаушылар оған серт етпейтін болып алған, көліктің жоқтығын сылтау етіп шақыртуға келмейді де. Оған сүлім барысында өзіміз де куә болдық. Поезды күнделікті шақырамын, жәндегі звандаймын, шақырамын, бірақ олар келмейді. Келген жағдайда да оларға әшін келетті, амандасатты кетет, оларға штраф салмайды. Қанша жерге жазсақта, қанша жерден қолдау күтіватсақта, жәндегі ешқандай көмекте болатқан жоқ. Көлеңкелі кәсіп иелері такси белгісін пайдаланып, тіршілігін жасап жатыр. Заң бойынша тек тапсырыспен ғана қала ішінде жүруі тиіс көліктер күнделікті Шымкентке жолаушы тасымалдайды. Бірақ ешбірінде таксометр жоқ. Алқам-салқам көліктерде жолаушылардың қауіпсіздігі де сақталмайды. Табысынан салық төлеп жатқанда ешкім жоқ. Өзгенің ісіне келігіп табысына жармасқан жол беке таксилердің кесірінен жолаушы тасымалдайтын компанияның ісі кері кетіп барады. Ама автовокзалда негізі оны кішігірім кішкентай машиналар жүруге болмайды негізі. Бірақ оған қарап отқан жоғарыдағыларды бір қарқып отқан ешқайсысы жоқ. Мысалға бізде 10 машина кетудің орнына уже қазір 5 машина кетіп отыр да. Вообще 5 адам ашқа батыр деген сөзді қазір біз. Қала әкімдігі бұл іске келгенде ылғи да шарасыздық танытумен келеді. Сырғытпа жауап құрғақ уәдемен шығарып салады. Онда біз тағы ОВД-ға хабарлама береміз. Ана жерден қуу жөнінде жаңағы штраф салу жөнінде хабарлама береміз ОВД-ға. Әкімдік пен полиция бөлімінің бірлескен тексерістері кезінде жыл басынан бері заңсыз жолаушы тасымалдаған үшін 120 көлік иесі әкімшілік жазаға тартылған. Ресми дерек үшін билік осыны алға тартқанымен оның барлығы тек жол ережесін бұзған үшін салынған айыппұлдар болып шықты. Осылайша құзырлы орындардың немкетті әрекетінен арысты оңай олжа көздегендер тайраңдап жүр. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.